Кеңес дәуірі тарихының ең қаралы кезеңдерінің бірі Ауған соғысы. Отан үшін жанын пида етіп азаматтық борышын абыроймен өтеген барлық қандастарымыздың есімі тарихта алтын әріптермен жазылатыны сөзсіз. Кеңес әскерінің Ауған жерінен шығарылғанына 34 жыл толуына арналған шаралар Шыңғырлау және Жаңақала аудандарында өткізілді. Аудан орталығындағы интернационалист жауынгерлерге арналған монумент алдында осы сұрапыл соғыста қаза тапқан жерлестерді еске алуға арналған митинг ұйымдастырылды. Шара барысында қанды қырғында мерт болған жауынгерлерді бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Сонымен қатар боздақтарды қастерлеу, бүгінгі ұрпаққа олардың ерлігін үлгету мақсатында Шыңғырлау колледжінде мәні зор шара өткізілді. Өз кезектерінде интернационалист жауынгерлер студенттердің қойған сауалдарына жауап беріп, естеліктерімен бөлісті. Радик Оған соғысының да қаза тапқан бауырымыз Радик Камил деп еске алу кешесі өзінің оқыған мектебінде өтіп жатыр бүгін. Соны іс-шараны ұйымдастырып жатқан мектеп ұжымына көп көп рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта бәріңізге де денсаулық, соғыс болмасын, бейбітшілік заманда өмір кезіп жүре берейік. Тағылымды шара Жаңақала ауданында да ұйымдастырылды. Жастығын жалын шарпыған атты кездесу кешіне оқ пен от көрген жерлестері шақырылды. Мақсаты Ауған соғысының тарихи мағынасын аша отырып, осы соғыс ардагерлері туралы жастарға мәлімет беру болды. Сонымен қатар оқушыларды ұлт шаншылыққа тәрбиелеу еді. Кездесуге Ауған соғысының ардагерлері Берік Жәрдемов, Ерболат Ибрашев, Дастан Түлегенов шақырылды. Жерлестеріміз қазіргі кезде 12 адам қатысқан болса, бүгінгі күнде 6 азаматымыз қалған екен. Солардың әңгімелерін тыңдап, осы жылма-жыл осы дәстүр, үрдісі дәстүрге айналып келатыр. Соған үлкендер біздер ризамыз. Енді болашақта жастар соғыс көрмесін деп тілейміз. Кездесу соңында кеш қонақтарына аудан әкімі атынан алғыс хат пен естелік сыйлықтар табыс етілді. Жастар өкілдері ардагерлерді ортаға алып, естелік суретке түсті. Ұлықпан Елеу, Евгения Потапова, Ержан Тойлыбаев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.